Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңа Қазақстан жаңғыру мен жаңару жолы атты жолдауын ардагерлер қауымында ой елегінен өткізіп сарапқа салды. Басқұжат талдаған жиында облыс әкімі Бердібек Сапарбаев та қатысты. Облыстық ардагерлер ұйымына аймақ қарияларының 85% мүше болып кіреді. Сондай-ақ 90 жастан асқан 100-ден астам қария әкімшілік бақылауында. Оларға құрмет әрдайым назарда. Жиын барысында облыс әкіміне уәделерін үйіп берген, уәделеріне тұрмаған кейбір аудан әкімдері туралы айтылды. Олардың үстінен шағымданған ардагерлер шешімін таппаған бір шама түйткілді мәселелерді назарға алуды сұрады. Бүгін енді арнайы сіздермен кездесуге келдік. Енді осы жолдауды негізінен насихаттайтын, жүзеге асыратын сіздерсіздер. Бір себебі сіздердің қоғамда өмірде орындарыңыз бөлек. Әрқайсыңыздың осында біздің халқымыздың, жұртымыздың алдында үлкен абырой беделдеріңіз бар. Сондықтан егер сіздер осы жолдаудағы айтылған мәселелерді көбірек халыққа айтатын болсаңыздар, соған біріншіден халық оны оған, екіншіден қолдайтын болады деп.